Қазір. Туған күніңменен, Туған күніңменен, туған күніңменен, Арука, туған күніңменен. Ал, енді. Так. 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 О. О, енді Аруна толды. 5-ке толды. Енді, иә. Ақылтай келді, мына қыздар қалай көп еді туған күнге. Өзінің жақсы көретін куклалары. Арука кешке қарай. Түсте, түсте. Түсте. Бұл 5-ке толып кетті. Көрсетші тортыңды. Қайсы, қандай торт? Аруна. Мә, қандай әдемі торт. Аруна 5 жас деген. Айшопик, әне қара торт. Арунаның торты. Көрмей қалдым. Әкел. Лол деген екен ғой, лол деді екен. Лол деді. Лол екен. Аруна 5 жасқа толды ма бүгін? Иә. 5 қысты. 5 жаста. Лол, лол. Деген кеше ғана сияқты. Иә. Ана жердегі сурет қарасаң, лестницадағы Арука емізіп отыр да, кішкентай. Ой, бұның ана бір жастан кейін неге шығады ғой, иә? Ал бәрінде Аруна. Ана суреттің бәрінде Аруна. Иә. Айшопик жоқ. Шатастырады. Арал үстіне шатастырады. Арал бес сары. Ой, айналайын. Үлкен жігіт болды. 5-ке келді. Жасы 5-ке келді. Иә? Ты қайда? Арука, келе ғой. Біз папа келді, саған подарок. Сыйлық әкел. Бірінші подарок ол мындай. Міне, Барби. Машинка. Ашып көр. Машинканың. Иә. Мына мына да сыйлықтар Аруна мен Айшолпан. Иә. Ну, Барби. Барби машина. Міне, мынау Барби машина. Қазір екіншісі коляска. Қазір. Арба. Балалар. Білім деген жас қой, иә? Ә, туған керек жоқ. Міне, машинасы бар. Барби. Диванның үстінде ғана жүргізу керек қой, қолға да жүргізуге болмайды. Қолға жүгірсе. Міне, мынау осы, иә, ашып аласың. Екінші мынау коляска. Сен коляска сұрадың ғой бізде куклаға, иә? Арба. Міне, коляска. Мына қарай коляска. Ну, арба дейді. О, Доңғалағы қайда? басқаша екен, иә? Басқаша. Иә, әкел, доңғалағын салып беремін. Куклалардың біреуін киіп куклалар. Мен былай істеп, а сен істе. Енді. Тақтыра тұрады. Еліктен еліксін. Қатырақ қойшы. Қазір, қазір. Жатырмыз, тұрып жатырмыз. Осындай суреттер бар. Міне. Мына жағы. Бір доңғалақ салып қойдық. Енді Бір екіншісі. доңғалақ салдық, екіншісін саламыз. Мен сені жақсы көремін. Мен сені жақсы көремін. Папа келіңіз. Мен мамам мен мысықтарды жақсы көремін ғой. Соны мысық коляскаға әпердім. Сен жақсы көресің бе? Мысық па екен ана жерде? Иә? Китти, Китти дейді. Кейти. Китти дизайн. Мен де мен сондай ойын болған, бірақ папа Кімдікі? оны алып тастады. Аружанға подарок. Сыйлық. Не деген? Маған беріңдерші мынаны. Мен ойнайын. А? Атада ойыншық жоқ мынандай. Ата, ата, мына жағын, мына жағын Әжең алып алып бермейді мына маған. алып берші. Ата, ата, мына жерін ашып берші, ата. Атасы, атасы, мына жерін ашып берші. А, так. Ой, не. Қандай әдемі машина. Менде мындай машина. Ішінде қыз бар ғой деймін. Істедің ба? Әкел, мен істеп берейін, әкел. Істемді. Дұрыс істедің ба? 8 мың теңге тұратын шығар, иә? Әкел. Мына көйлектің сәл арына басқан осылай. Салын ба? Ойбай. Сымын алып тастайық. Кесіп тастау керек шығар. Шықпай ма? Машинасы да бар. Қазір мына осыны алайық. Сәт, сәт, сәт. Ол жақта үстінде Барби болды. Иә. Болды. Ана пластмассын саласың. На. А, міне, салып берейік. Тұра, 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 екіншісін саласың. Болды. Несін айттың ғой, бізге коляска алып берді, иә? Арба. Аруна арбаны сатып алып берді, болды. Әне, қуыршағын салып қой, Аруна, ішіне. Басқа екен. Әне. Айшөпек жыламай ма? Таласып Екеуі бірге ойнайсыңдар, иә? Екеулерің бірге ойндар. Мынаны бұл, мынаны бұл. Мынаны тоқташы, мынаны. Алма, алма, алма. Кигізіп қою керек ол. Коляска болмай қалады алсаң. Сен бәрін шешіп тастама, жарай ма? Осылай тұрсын ол. Мына, мынаны алсақ, мынаны. Мына сумкасы. Мына сумкасын заттарын саласың да, бөпенің. Сөмкесі. Былай іліп қоясың. Түсіндің ба? Олай, мейлі басқасы. Біледі, неге білмейді. Сен былай. Машина. Әне. Әне. Күшті екен. Анау нені? Батареямен жүре ме екен? Білмеймін. Батареямен жүре беретін сияқты. Батареясы бар ма машина? Батареясы жоқ. Бұндай жоқ. Мына былай, мына былай. А, Не қарай екен машинаны көреген? әдемі машина. Әдемі, иә? Не дәл. Кәне, ойбай. Мә, мен машинаны Солай. құртуға барсайын. Осындай машина аласың. Болашақта еще машина бәрін өзі жүреді. Иә. Арука, мына коляска. Кәне, әне. Аруна, мына коляска. Бөпеңді сал. Сен өзің Айшөпей жақсы бал ғой. Айшөпей, жақсы бал. Қараш, Айшөпей. Иә. Ана, бұлар, бұлар, бұлар. Алма, коляска болмай қалады олай десең. Мына ручканы алуға болады олай. Жоқ, оны алмай ақ қойшы. Дұрыс. Анау алған кезде Бөлек, бөлек алынады. Машинасы мынандай Арунаның. Мына жерге тағы да бір куклаңды отырғызып қоюға болады. Кенді отырғызу керек. Кен. Мына астында, мына астына бірдеңе қоятын емес па? Жоқ, ештеңе қоймаймыз. Тұр, тұр, тұр. Ештеңе қоймаймыз. Мына жерге батарея салатын ғой. Салмайды. Осылай тігіледі, осылай. Құтты болсын. Мына подаркалар ұнады ма? Қандай? Шешпеші енді, иә? Құтты болсын деп жатыр, әне, ата әжең подарка. Маған Күтіп міне. ойна мынаны. Коляска сұрап. Ha, өзі ма? Аяғы түсіп кетті. Аяғы емес, киімі түсіп кетті. Міне. Аяқ киімі. Мына. Сен ана, ана қара, мысық сатып жатырмын дейді ана. Арбаны жатыр. Мысық арбаны жатыр. Біздің мысығымыз иіскеп жатыр. Маған Арука жатып аламын да, Айшөпей жатып аламын ба деп. Ha, мысық көрмеген нәрсесі ол. Кемпірі жақ қой, иә, ана. Иә. Ұстап отыр да оны. Мынау не нәрсе деп. Иә. Бұл мына, мына ойыншықтары ғой. Иә. Ha, көрдім. Жаңа не болды? Иә, новый екенін біліп тұр, бұрын бармаған, білмеген нәрсесі да. Ha, көріп жатыр. Ана әдемі екен, иә? Кәне, әдемі. Таныстыршы. Мысық таныстырып жіберді. Ани, екі бөпе жатыр ішінде. Итер, итер, итер. Мысықты мінгізіп ал. Gökhan ананы былай жүргізші, ана әдемі жарасады ана. Көйлегі де қызыл, несі де. Мен бала қызыл жақсы. Алька, Айттым ғой өзім қызыл. Алька, мысықты Баланы салып қолын, ана баланы қолына ұстап алыпсың ғой, салып қоямын сізге. Мысықты да салып Барбиін кетейік. салып қойсың. Үстінде орындық. Иә, иә. Ана, ана. Ойбай, ай, ана. Шашын осылай тұра берсінші, киіп Туфлиін ой, ана Барбидің күшті екен. А, кәдімгі осындай туфли ғой маған берші. Баяғыда мен киген. Папа шашық. Әлі сондай туфли. Қандай жақсы. Ана, Алька, мысықты мінгіз.